Армысыз қадырлы көрермен, бұл бүгін хабары. Тікелей эфирде көтеретін мәселеміз пандемия жағдайындағы жаңа оқу жылы. Қашықтан оқу қалай жүріп жатыр жалпы салада нендей өзгерістер бар? Оқушы, атана, ұстаздар қауымын алаңдатқан осы мәселе төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Ал студиямыздың қонағы облыстық білім басқармасының бөлім басшысы Айжан Маманқызы. Айжан ханым, алдымен жаңа оқу жылының басталуымен құттықтап қоюға рұқсат етіңіз. Ал енді құрметті біздің ұстаздар, оқушылар, ата-аналар, әрине, мына бірер ғана күн болды, осы жаңа оқу жылы құтты болсын. Әрине, биыл өте ерекше мына жаңа оқу жылы басталып жатыр, бірақ енді қазіргі жағдай солай болып жатыр, талап солай болып жатыр. Енді бізге сәттілік тілеймін, қандай қиындық болмаса, бәріміз әгі бірлесе көтерген жүк жеңіл дейді ғой, сондықтан алдымызда тұрған қиындықтарды бірлесе еңсереміз деп ойлаймын. Кәдімгі дәстүрлі түрде мектепте кездесуге жазсын бәрімізге. Бәрекелді, бұл енді бұл маусым, бұл оқу жылы бұрынғыдан өзгерек деп жатырмыз. Қалай дегенмен де жаңа оқу жылы басталып кетті. Күні кеше президент жолдауында санитарлық талаптарды сақтай отырып, дәстүрлі оқудың тәртібін жасауға тапсырма берді. Жалпы бұл тұрғыда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді біздің облыста 760 мемлекеттік мектеп бар ғой. Соның өзінде, мысалы, оқу жылын бастаған кезде шағын елді мекендерде, шалғай елді мекендерде орналасқан шағын жинақты мектептер бала саны аз. 5 баладан 180 балаға дейін мектептер бізде қазірдің өзінде дәстүрлі түрде штаттық режимде оқытылып жатыр. Ол 174 мектепте 13 мыңнан астам бала қазір дәстүрлі түрде білім алып жатыр. Енді бұл тек бастауыш сынып оқушылар ма? Жоқ, бұл бастауыш сынып оқушылар емес. Бізде қазір енді кішкене түсіндіріп өтейін, онда мысалы сол 760 мектепте 174 мектеп барлығы түгелінен барлық сынып оқушылары, бірінші сыныптан 11-ші сынып оқушыларына дейін шағын жинақталған мектептерде дәстүрлі түрде оқып жатыр. Сонымен қатар бізде 500 білім беру мекемесінде ата-аналардың өтініші бойынша 1-4 сынып, яғни бастауыш сынып оқушылары, егер ата-ана өтініш берсе, кезекші сыныптарда оқып жатыр. Кезекші сыныптарда ол жерде ең басты талап әрине мектепте санитарлық жағдай жасалуы керек, және ол жердегі кезекші топтар 15 баладан аспау керек. Яғни бір сынып екіге, көп жағдайда екіге бөлініп оқып жатыр. Және үшінші, ол қашықтықтан оқып жатыр. Әрине, енді 87% оқушы бізде қашықтықтан білім алуда. Ол 5-11 сынып оқушылары. Енді мына білім берудің жаңа форматына үйрене бастап едік. Күні кешегі президенттің жолдауынан кейін халық, ата-аналар елеңдей қалды. Шынымен де мына 1-90 бір-екі аптадан кейін мектепке баруымыз мүмкін бе деп нақтысын айтайықшы. Қай уақытта балалар мектепке толық баруы мүмкін? Енді ең бірінші әрине ол санитарлық жағдай ескеріледі. Қазір білім және ғылым министрлігі ұсыныс енгізіп жатыр. Біз де өз кезегімізде енгізіп жатырмыз. Әрине, бәріміз егер қуанышты болар едік, егер біздің барлық оқушы барлық жағдайды ескере отырып, дәстүрлі түрде мектепке оқыса, ол бәрімізге жаңағы жұмысымыз жеңілдер еді. Ол ұстаздарға да, мектеп әкімшілігіне де, және осы білім бөлімдеріне, білім басқармасына. Енді қазіргі күнде енді біз өзіміздің ұсынысымызды бердік. Ауылдық елді мекендерде орналасқан бала саны 300-ге дейін бала болса, сол мектептерді дәстүрлі түрге енгізсек. Енді оны білім және ғылым министрлігі, егер үкімет қалай шешеді, солай болады. Бірақ енді әрине біз оны қолдап отырмыз және оған қуанып отырмыз. Әзірге нақты бір шешім жоқ, иә? Нақты бір шешім жоқ, ол бойынша қосымша хабарланады әрине. Қадірлі көрермен, хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқанын ескерте кетейік. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Ал студия қонағы Алматы облыстық білім басқармасының өкілі. Қояр сауалдарыңыз болса, мархабат. Айжан Маманқызы, енді бәрібірде қашықтан оқып жатырмыз ғой. Осы форматқа келсек, тәжірибе бар. 4-90-ды қашықтан оқып тәмамдадық, иә. Осы тұрғыда қандай да бір жалпы әдістемелік құрал дейміз бе? Бір жалпы ортақ нұсқаулық бар ма, әзірленді ме? Әрине, енді 3-90-да біз аяғасынан өттік. Бұлай қарасаңыздар, ол жерде дайындық 2-ақ жеті болды. Бірақ та біздің педагогтар да, ата-аналар да, оқушылар да енді бұлай қарасаңыздар 4-90-ды өткіздік.
жаман емес оқушылар білім алды, педагогтар жұмыс істеді, өте көп еңбек етті. Енді жаздай әрине дайындық жұмыстары жүрді жаңа оқу жылын басталуына. Сондықтан ең бірінші ол біздің педагогтардың дайындығы. Барлық 42 мыңнан астам педагогымыз білім және ғылым министрлігі ұсынған Назарбаев зияткерлік мектептерімен, өрлеу акционерлік бізде біліктілікті көтеру институттарымен жаңағы қашықтықтан оқып үйренемін атты курстардан өтті. Сонымен қатар педагогтарымыз өздерінің IT құзыреттіліктерін шыңдады, арттырды. Екіншіден келесі ол жаңағы барлық оқушылар жұмыс істеу үшін бізде 4.90-да қазақстандық интернет компаниялар өздерін платформаларын тегін ұсынған. Енді, ол жаңағы Білімленд деген сияқты платформалар ма? Иә, сол платформалар тегін ұсынған болатын. Енді осы жолы әрине ол бизнес, сондықтан жергілікті бюджеттен қаражат қарастырып, қазірде біздің облыс мектептері Білімлендтің онлайн мектеп интернет платформасы, Дарын онлайн деген платформа бар, және EduPage деген платформалармен жұмыс істеп жатыр. Жаңа мақсат, сөзіңіз аузыңызда, бұл мәселеге әлі келеміз. Бізге түскен қоңырау бар екен, қабылдап алайық. Тыңдап тұрмыз көрермен. Сәлеметсіздер ме? Жаңа оқу жылы құтты болсын, көтеріп жатқан мәселелеріңіз көңіл толтырады. Дегенмен қазіргі мынандай қиын жағдайда балаларымыздың барлығы онлайн оқып жатыр, қашықтан оқып жатыр. Соларды оқытып жатқан ұстаздар қауымына үлкен рахмет. Бірақ сол ұстаздың білімін жетілдіру мақсатында қандай да бір курстар оқып жатыр ма? Дәл қазіргі мына қашықтан оқыту мәселесіне қатысты. Рахмет. Жақсы көрермен, рахмет сауалыңызға. Енді шынымен де әр мұғалімнің өз тәсілі бар, иә? Бір мұғалім әлеуметтік желі WhatsApp арқылы тапсырма беріп қояды да отырады. Ал менің өзімде балам оқушы, 3-ші сыныпта оқиды. Біздің мұғалім Zoom арқылы кәдімгідей онлайн баламен қарым-қатынас, тапсырма, түсінбеген нәрсесі болса сұрайды. Мына көрерменді де алаңдатқан осы мәселе. Енді жаңа мен алдында атап өттім, иә, бізде және білім және ғылым министрлігі ұйымдастырды. Қашықтықтан оқып үйренемі деп, учить дистанционно. Яғни біздің бәрі педагогтар сол курстан өтті. Екіншіден IT құзыреттіліктерін артылды. Сонымен мен жаңа айтып өттім ғой, бізде интернет платформаларға қол жетімділік бар, қашықтан оқитын барлық оқушы мен педагогтарда. Ол жерде өз кезегінде олардың оқыту семинарлары өтіп кетті. Ол платформамен қалай жұмыс істейді, қашықтан жұмыс істеуді ұйымдастыру қалай болады. Жаңағы одан кейін бізде облыстық оқу әдістемелік орталық бар. Мысалы, педагогтарымызға барлық әдістемелік ұсынымдар берілді. Қандай форматта оқиды? Стриминг, иә, ол сол Zoom арқылы бетпе-бет оқушымен. Енді олай онлайн қарым-қатынасқа жатады. Ол 40 минут олай сабақ беру мүмкін емес әрине. Ол где-то методикалық ұсыным бойынша 10, максимум 15 минут қана болу керек. Одан кейін бізде бар синхронный режим, асинхронный режим. Енді оның бәріне біздің педагогтар ондай курстардан дайындықтан өтті. Қосымша жаңағы біздің өзіміздің білім басқармасының оқу әдістемелік орталығы бар. Әлі де жаңағы ондай жұмыстар жүргізеді. Айжан маманқызы, осы жерде дәл осы мәселеге қатысты WhatsApp желісіне келіп түскен бір сұрақты оқып берейін. Атын атап түсіндірмей қояйын, қай мектеп екенін де айтпай қояйын, бірақ ұстазымыз WhatsApp арқылы тапсырманы береді де ата-анадан талап етеді дейді. Жалпы қадағалана ма? Ұстаздың қазір дәл қазіргі жағдайда қалай, қандай жағдайда білім беріп жатқан? Әрине, негізі енді мына жерде оқу жылы жаңадан басталғаннан кейін бізде 1-2 күн интернет платформалармен кейбір жаңағы интернетке қол жетімділікпен түрлі мәселелер туындап жатыр. Енді бүгінгі күнде олар көбісі орындалды, өйткені сол жаңағы компаниялардың техникалық қолдауымен хабарласып, ондай мәселелерді жаңағы орнына келтіріп жатырмыз. Бірақ енді қазіргі күні әрине қашықтан оқытатын педагогтардың бәрі сол интернет платформалармен жұмыс істеу керек. Сол интернет платформада әрбір мұғалімнің, оқушының жеке кабинеті бар. Сонда мектеп әкімшілігі көре алады. Қай бала сабаққа келді, қай мұғалім қалай жұмыс істеді, оның бәрі бақыланады. Демек, бақылауда бар нәрсе. Енді осы 4.90 кезінде Шалғай ауылдағы балалар дәл қазір бізге түскен қоңырау бар екен, қабылдап алайық. Біз сізді тыңдап тұрмыз көрермен, сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Иә. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Дауысыңыз. Менің немерем 6-шы класта оқиды. Иә. Сол 6-шы класта кешеден бері
ертелі жұмыс істемейді. Бұл сәркем түп жұмыс істемейді, сабағында оқиямай қойды. Қай өңірден хабарласып тұрсыз көрермен? Лостан орынан. Қайталап, тағы бір қайталап жіберіңізші, қай өңірден? Қайталапты мен айттым, немерем 6-шы класта оқиды. Сол кешеде интернетке кіріп еді, интернет жұмыс істемейді. Бүгін сәркем жұмыс істемейді. Азванда көрмек Қазақстан бойынша жұмыс істемейді дейді. Сонда бұқалай, бұлардың дайындығы жоқ. Жақсы, Талдықорған қаласы деп айтып жатыр. Талдықорған қаласында бұндай мәселе бар ма облыс орталығында? Негізі бізде жаңа күнде мониторинг жасалады. Яғни қандай проблема болып атыр. Негізінен енді мен түсіндім. Енді Талдықорған қаласы облыс орталығы болғаннан кейін бізде енді саяжайда тұратын оқушыларға болмаса, негізі қала көлемінде интернет желісінде негізі жақсы жоғарғы жылдамдықты интернет бар. Енді жаңағы көрермен әрине прямой эфирден кетіп қалды, бірақ та егер сіздің WhatsApp-ыңызға мысалына журналистің WhatsApp-ына жазса, қай мектеп, қай жерде тұрғылықты оны шешуге тырысамыз. Жақсы, мекенжайын редакторларымыз жазып алады, сізге тікелей шығуға болады. Иә, болады. Айжан Маманқызы, енді мына 4-90 кезінде ең алғаш қашықтан оқу басталған кезде Шалғай ауылдағы оқушылар қаладағы қатарластармен салыстырғанда көп нәрсеге қолдары жетпей қалды, иә? Жаңағы өзіңіз айтып жатқан білімленіп дейміз, басқа да Zoom дейміз. Енді осы 3 ай мерзімде осының бәрін шешуге мүмкіндік болды ма? Негізі енді өзіміз білім басқармасы тарапынан жаңағы облыс әкімдігінің қолдауымен бұны шешуге жаңағы бірталай жұмыс істелінді. Бірақ та мына бұл жерде қашықтықтан оқытудағы ең басты мәселе ол мұғалім мен оқушыны компьютерлік техникамен қамтамасыз ету. Екінші мәселе жоғарғы жылдамдықтағы интернет. Мысалы жаңа атана интернет болмаса техниканың қажеті қанша? Енді сол мәселені негізінен біз қазір техникамен қамтамасыз ету жұмысын жүргізіп жатырмыз. Ең басты назарда бізде көп балалы, аз қамтылған отбасы, ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балалар ең басты назарда. Сондықтан ол үшін республикалық бюджеттен де, жергілікті бюджеттен де қаражат бөлініп беріліп жатыр. Енді екінші мәселе, оны барлықтарыңыз білесіздер, интернет. Енді ескерсек, егер біздің 87% мектеп ауылдық жерде орналасқаннан кейін, бұл өте сондай көкейкесті мәселе. Үлкен мәселе. Негізі біздің мектептердің барлығында интернет желісі бар 100%. Оның 98% жоғарғы жылдамдықты интернет, кейбір жерде бізде спутник арқылы, но мектепте бар. Бірақ бұл жерде қазіргі проблема ауылдық жерлерде әрбір үйде интернеттің болуы ғой. Енді біз айталмаймыз, әрине ол біздің оқушыларды біз бәріміз қамтамасыз етуіміз керек, ол біздің жұмысымыз емес деп айталмаймыз. Сондықтан біз барлық ауданды, қалалық әкімдіктермен жұмыс істеп жатырмыз. Көп жерде, мысалы, естеріңізде болар, 4-90-да бізде Кербұлақ ауданы балалар көп шағымданған. Кербұлақ, Көксу. Иә, жаңағы тауға шықтық деп, енді әрине ол оқушы емес, ол кезде студент балалар болған. Мысалы, сол жерде сол мәселелер шешілді. Мысалы, Астел компаниясы арқылы сол елді мекендерге жаңағы интернет желісінің несін жоғары жылдамдығын ұлғайтып, сол жерге кәдімгідей қондырғылар қойылды. Сондай жұмыс бізде талай аудандарда жүргізілді. Соның өзінде қазір бізде 40 мыңнан астам оқушыда мүлдем интернет жоқ. Ол енді біз бұның ішінен біз қазір интернет бар, бірақ ол жерде жылдамдық жоқ. Мүмкін немесе мобильді провайдерлардың жаңағы мүмкіндігі жоқ. Біреуінікі болса, екіншінікі жоқ. Сондықтан енді ол балалардың ішінде мен жаңа айтып өттім, қатты шалғайдағы елді мекендерде, бала саны аз жерлерде бізде дәстүрлі түрде оқып жатыр балалар. Екіншіден енді біз қазір зерделей келе, өйткені Қазақтелекомда ондай мүмкіндік жоқ. Барлық ауылға кәдімгі оптика арқылы интернет тарту. Сондықтан енді біз мынандай мәселемен айналысып жатырмыз. Айжан Маманқызы, бұл мәселеге тағы да тоқталамыз. Бізге қоңырау түскен екен. Қабылдайық. Әрине. Қайырлы кеш, сізді тыңдап тұрмыз. Мәселеңізді айта беріңіз. Мен Жаркенді ойына хабарласып тұрдым. Иә. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Мына жәркенді интернет деген ұстамай қалды. Кезінде түптен де бұл
қалай болады ол? Шешіле ме, шешілмей ме ондай жұмыс? Жаркенттің нақты қай жерінен, қай көшесінен? Жаркенттің Большой Шығаннан. Үлкен Шыған ауылы. Үлкен Шыған. Аха. Аха, жақсы. Бір нәрсе істеуге бола ма? Енді жаңағы Шалғай ауылда айтпағанның өзінде, осының алдында хабарласқан көрерменіміз облыс орталығы Талдықорған қаласы Шығыс шағын ауданында тұрады екен. Неге бұндай мәселелер болып жатыр? Енді оның өзінде жаңағы логикалық түсіндірмесі бар ғой, жаңағы айтып жатыр. Қазір қанша миллион оқушы? Ол интернеттің жылдамдығына байланысты. Ол жерде интернет платформаның да жаңағы басқаның да несі жоқ. Бірақ именно интернетке жаңағы түсіп жатқан нагрузка өте үлкен болып тұр ғой, жүктеме өте үлкен болып тұр. Бірақ енді қалай шешеміз, өйткені балалар оқу программасынан қалып қалып жатыр ғой. Енді бұның бәрін жаңағы шешуді қарастырып жатырмыз, өйткені бұл жерде тек қана біздің білім басқарманың ғана жасаған жұмыс аздық етеді. Сондықтан мүдделі органдармен, мүдделі компаниялармен, әрине бұл сұрақ бізде күнде жаңағы біздің күн тәртібімізде тұр. Оның бәрін шешуге тырысамыз. Соны жаңа айтып өттіңіздер ғой, мысалы жаңағындай, мысалы қала шетінде саяжайларда тұрған балаларды мен жаңағы сөзімді бөліп кеттім ғой, но роутерлар сатып алып жатырмыз, иә. Сосын кейін оқушыларымызды мобильді интернетпен, жаңағы қазір білім тарифі шыққан білесіздер, ол жерде интернет платформаларға тегін. Сондықтан роутер, сондай сим-картамен жаңағы қалған оқушыларға қазір сатып алу бізде көзделуде. Бұл жеңілдіктерді қалай аламыз? Жаңағындай мәселесі бар ата-аналар, оқушылар кімге қалай хабарласу керек? Өз мәселесін айт. Енді құрметті ата-аналар, оқушылар, біздің білім басқармасының ресми сайты бар, одан кейін білім басқармасының барлық әлеуметтік желілерінде ресми парақшалары бар. Сол ресми парақшада бізде колл-центрінің барлық телефондары бар, хабарласыңыздар. Менің өзімнің жұмыс телефоным 60-04-47. Сол номерге хабарласып, өздеріңізді... Қала коды 878-82, Талдықорған қаласы. Иә, 60-04-47. Осы нөмірлерге хабарласып, интернетпен, техникамен мәселе болса, сіздерге жеткізуге болады. Одан кейін тағы мынандай мәселе болып жатыр. Мысалы, бізде көп балалы ата-аналар өте көп қой. Мысалы, әзірге тек қана төрт бала оқыса, бес бала оқыса, бірақ компьютер берді деп жатыр. Ондай жағдай болса, мысалы, оны сынып жетекшісі білу керек, мектеп директоры білу керек. Мысалы, қазір біз қосымша бюджеттен ақша бөліп сатып алып жатырмыз ғой. Яғни 42-тің 15-іне дейін қосымша тағы беріледі. Енді оны бірақ та міндетті түрде мектеп әкімшілігіне жеткізу керек ата-ана. Енді міне көріп тұрмыз, қанша дайынбыз дегенмен де осындай қиындықтар туындап жатыр. Осы тұрғыда бір орынды сұрақ туындайды. Білім беру жүйесінде, қандай да бір бағалау жүйесінде, міне ұбыты тапсыратын түлектерге қандай да бір жеңілдіктер, өзгерістер бола ма? Бұл сауалға сәл кейінірек жауап берсеңіз болады. Қазір бізге қоңырау шалған көрермен бар. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Сіздердің нелеріңізді көріп отырмын қазір. Сізде мына кісіге бір сұрағым бар еді. Иә, қоя беріңіз. Мен Ұзынағаштанмын. Жамбыл ауданы. Қосмамбеттегі мектепте оқиды, үш немерем. Біреуінде ғана соткасы бар, интернеттен не алады. А екі ұлға ешқандай планшетте неде берілген жоқ оқ. Алты баласы бар қой, мен қызым. Көп балалы ана, иә қызыңыз? Иә, көп балалы ана. Жақын медаль алды, көп күміс алды. Сұрақ түсінікті ау деймін, Жамбыл ауданы. Қошмамбет мектебінде көп балалана техникамен проблема болып жатыр екен. Енді жаңа ғана мен айтып өттім, құрметті көрермен, құрметті атана, енді бұл жерде мектеп директорына және сынып жетекшісіне хабарласыңыздар. Енді мен бұны өзіме түртіп алдым, әрине ертең тағы да аудандық білім бөліміне айтамын. Қазіргі күнде міне жергілікті бюджеттен, республикалық бюджеттен біз қосымша сатып алып жатырмыз. Ноутбук, планшет, компьютер. Енді олар келген кезде міндетті түрде ол таратылады. Жалпы қанша техника сатып алынды және неше адам қамтылды, неше оқушы қазір? Негізінде біз қазір 55 мыңнан артық оқушыны қамтуды жоспарлап отырмыз техникамен. Осы 42 айында, қазан айында тағы 20 мың техника сатып алуды көздеп отырмыз, сонда 75 мың.
және осы арғарай бізде мемлекеттік әлеуметтік серіктестік негізінде тағы 20 мың ноутбук алынады. Демеушілердің көмегімен дейсіз ғой? Жоқ, демеушілік көмегімен емес. Бұның бәрі республикалық бюджеттен бөлініп отыр, және жергілікті бюджеттен бөлініп отыр. Бірінші кезекте кімдер қамтылады? Бірінші кезекте мен жаңа айтып өттім, көп балалы, аз қамтылған және жетім ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар қамтылады. Арқарай жаңағы сұраныс бойынша беріледі. Бірақ мен бұл жерде құрметті ата-аналарға тағы өтініш айтқым келеді. Менде көп бала, оны өздерің білулерің керек, менде компьютер жоқ, немесе бірақ планшет деп жаңағы нетпе міндетті түрде мектеп әкімшілігіне, сынып жетекшісіне хабарлау керек. Негізі ондай тізімдер бізде бар, 55 мың баланың тізімі бар, қазір компьютерлік техникаға қажет етіп отырған. Ну, сонымен қатар бізде спонсорлар тарапынан да көмек болып жатыр, демеушілер тарапынан көмек болып жатыр. Түсінікті, жақсы. Айжан маманқызы, енді көрермен сауалына дейін мен бір сауал қойған едім сізге. Оқу форматына қатысты. Қандай да бір өзгеріс бола ма бағалау жүйесінде? Жоқ, бағалау жүйесінде әрине өзгеріс болды. Бізде жаңағы номері, Білім және ғылым министрлігінің номері 125-ші бұйрық бар. Енді білесіздер, бұрын мысалы бізде мектепте бөлім бойынша жиынтық бағалау деген бар, иә, 90 бойынша жиынтық бағалау деген бар. Енді осы 1-90-да осында именно карантин кезінде қашықтықтан оқыту кезінде мысалы бір бөлім бойынша бағалау, бір 90 бойынша бағалау. Және биылғы жылы енген өзгеріс ол жаңалық күнделікті бағаланады. Күнделікті бағаланады. Сонда мысалы, егер 90-дық баға шыққанда 25% күнделікті бағалаудан, 25% білім бойынша бағалаудан, және 90-дық бағалау ол 50%. Сонда 100% шығады да оқушының қорытындысы солай қойылады. Ал енді ұлттық бірыңғай тестілеуге келетін болсақ, енді ұлттық бірыңғай тестілеуге әзірше оның форматына ешқандай, оны бағалауына, критерийіне ешқандай өзгеріс енгізілген жоқ. Түсінікті, жақсы. Айжан маманқызы, енді оқулық мәселесіне ойыссақ, бұл енді біздің жалпы республикамызда бар мәселе, бірақ біздің облыста бұл бірнеше жыл қатарынан бюджеттен қаржы бөлініп шешіліп келе жатқан болатын. Биыл жеткіз алдыңыздар ма оқулық? Иә, биыл облыстық бюджеттен 3 миллиардтан астам оқулыққа қаржы бөлінді. Биылғы жылы бізде жаңартылған білім беру мазмұнына 11-ші сынып оқушылары толығымен көшті. Енді білесіздер, иә, 16-шы жылдан бастап біз жаңартылған білім беру мазмұнына көшіп келеатырмыз ғой. Міне, биыл соңғы жыл 11-ші сыныптардың бәрі көшті. Яғни 11-ші сынып оқушыларының барлығының оқулықтары жаңарды. Одан кейін бірінші сынып оқулықтары жаңартылып қайтадан алынды, жаңартылғанда қосымша алынды. Яғни барлық оқушылар 100% қамтылды, оқулықтарын бәрі 25 тамызға дейін мектептерге жеткізілді. Жұмыс дәптеріне қатысты да жылда бір ата-аналар мен мұғалімдердің арасында түсініспеушілік болатын, иә? Иә, енді ол былтырдан бері ол мәселе шешілді. Былтырдан бері мұғалім жұмыс дәптерін талап етпейді. Ол негізі қосымша құрал ретінде қолданады ғой, сонымен қатар бюджеттен жаңағы осы жұмыс дәптерін сатып алуға қазір қаржы бөлінбейді. Біз тек қана оқулық сатып аламыз, және оқу әдістемелік кешен ғана сатып аламыз. Сондықтан мұғалімдер жаңағы жұмыс дәптерін талап етілмейді, өйткені ол бірақ жылға ғана жарамды. Жақсы, түсінікті. Айжан маманқызы, енді біз бағанадан бері айтып жатырмыз, бұл оқу жылы бұрынғыдан өзгерек деп. Қалай болған, менде де оқушыға да, ата-анаға да, ұстазға да оңай болып жатқан жоқ. Біздің хабарымыздың аяқталуына санаулы секундтар қалған екен. Ендеше осы жерде бір айтар кеңесіңіз, әріптестеріңізге, оқушыларға айтарыңыз болса, мархабат, сонымен түйіндейік. Енді құрметті оқушылар, әрине біздің мысалына педагогикалық қауымның алдында тұрған ең басты мақсат, қандай жағдай болмасын, біз сіздерді сапалы білім беруіміз керек, иә. Ол үшін құрметті оқушылар, сіздер бізге көмектесулеріңіз керек. Ең басты ол тәртіп және адамның өз-өзін ұйымдастырып алу қабілеті. Сондықтан барлықтарыңызға сәттілік тілеймін, ата-аналарға, педагог қауымға тек қана шыдамдылық, шығармашылық, табыс тілеймін. Енді жақсы дәстүрлі оқытуда өзіміздің мектептерімізде тезірек кездесейік. Білім саласы жылда енді реформаға түсіп жатқан сала ғой. Енді реформа енді басталған сияқты. Бұл мәселені енді жиі көтеретін сияқтымыз, Айжан маманқызы. Енді қолға алып жатқан бастамаларыңызға сәттілік, зейінді шәкірттеріңіз көп болсын. Рахмет. Қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тәмам. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.